Президент Қасым-Жомарт Тоқаев 23-24 мамыр күндері мемлекеттік сапармен Сингапур Республикасына барады. Мұнда бірқатар кездесу өткізіп, бизнес-форум жұмысына қатысады деп жоспарланған. Сапар Сингапур президенті Тарман Шамугаратымның кездесуімен шақыруымен де өтеді. Екі ел арасында қандай келіссөздер күтілуде? Әріптесім Бекзат Аманов баяндайды. Сингапур жахан жұрты бұл мемлекетті долларлық миллионерлер ордасы деп атайды. Тіпті таңғажайып технологиялар аралына балап жүргендер де өте көп. Себебі аз уақыттың ішінде осы шағын мемлекет алып халықаралық қаржы орталығына айнала білді. Ең қызығы, бұл ел сарқылмас бай шикізат қорымен де мақтана алмайды. Көршілерінен тұщы су мен топырақ, құм мен жерді де сатып алып отыр. Соған қарамастан, бұл мемлекет әлемдегі ең бай елдердің қатарына кіреді. Шығыс пен батыс колориті қатар тоғысқан мемлекет қатаң заңдарымен де көпке мәлім. Соның арқасында жемқорлықты едәуір азайтып, әлемдегі қылмыс деңгейі ең төмен мекеннің біріне айналды. Қауіпсіз әрі жайлы ортаға инвесторларда жаппай ағылатыны түсінікті. Темірдей тәртіп, қолайлы жағдай орнаған соң жаһан кәсіпкерлері де лезде жинала қалды. Нәтижесінде жұмыссыздық жойылып, Сингапур жалпы ішкі өнім бойынша жетекші елдердің қатарына кірді. Ақылды ақшаға айналдырған халықтан үйренеріміз мол. Біздің тарапты цифрландыру, білім, инвестиция бағыты қызықтырады. Сондай-ақ Азия жолбарысының әлеуетімен логистикаға дем бере аламыз. Былтыр Сингапурдан бір топ белді делегация Астанаға келген. Сол сәтте біраз мәселе талқыланды. Ендігі сапар сол уағдаластықтарды пысықтауға мүмкіндік береді, дейді сарапшылар. Қазақстандағы қала салу мүмкіндіктері қазір Сингапур қызықтыруда. Мына бізде Алматы облысында Қонаев қаласына дейінгі аймақта G4 City, 4 үлкен қала ошағы салынбақшы. Осы жобаларға қазір Сингапур қызығушылық білдіріп отыр деп білемін. Сонымен қатар медициналық қызмет көрсету, әртүрлі цифрлық жобаларға, инфрақұрылымға, қаланы дамыту салаларына, құрылыс салаларына осы Сингапур қызығушылық білдіріп отыр. Серіктестікке серпін беретін тағы бір сала инвестиция. Мұнда аясын кеңейткісі келетін алпауыт компания көп. Оларға Орталық Азия нарығына кіру маңызды. Өңір көшбасшысы ретінде Қазақстанға қызығушылық жоғары. Сол үшін Сингапурдың қалталыларын елге шақырып, жаңа кәсіпорындар құру ісі ширай түспек. Сингапур является екі елде бір-бірімен тығыз қатынас орнатуға ниетті. Себебі жаңа нарықтар ашу мүмкіндігі тұр. Мұндағы компаниялар Қазақстан арқылы Орталық Азияға кіре алса, біз Шығыс Азия мен алыс берісімізді көбейте аламыз. Тиісінше екі ел арасында жалғай отырып, қос аймақтың нарығын байланыстырғымыз келеді. Біз Сингапурда Орталық Азияға бағытталған бірінші инвестициялық хаб ашамыз. Негізінен венчурлық инвестиция және жасанды интеллект саласына басымдық беріледі. Былтыр екі елдің тауар айналымы 1,8 миллиард долларға жетті. Оның 1,78 миллиард доллары экспорт, яғни Сингапур көбіне біздің өнімге мұқтаж, ал импорт небәрі 81 миллион доллар. Бұдан Қазақстан шикізатына деген қажеттілік барын байқаймыз. Мамандардың пайымынша дәл осы бағыттағы ықпалдастықты арттыруға мүмкіндік мол. Қазір екі мемлекет құны 632 миллион долларға татитын 13 жобаны жүзеге асырып жатыр. Жалпы Сингапурмен серіктестік серпіліс әкелетініне ешкім шүбә келтірмейді. Бұл жаһанның кез келген мемлекет үшін маңызды мүмкіндік. Қазақстан кенге бай мемлекет, бұл жағынан жолымыз болған, ал Сингапурдың жолы болмады. Оларда адам да, ресурс та, еңбек қорлық та болды. Соның арқасында қолда барды тиімді пайдалана алды. Бұған жалпы ішкі өнімнің өсімі, кәсіпорындардың көбеюі дәлел. Мұны бүкіл әлем мойындады. Бұл елдің жетістігін экономистер аңыз қылып айтып жүр. Қазақ басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің дипломатиялық жолын Сингапурдан бастаған. Бұл да келіссөздердің келелі болуына ықпал етері анық. Президент жергілікті халықтың тыныс тіршілігімен етене таныс, демек мүмкіндіктерін де жақсы біледі. Сол үшін сапар аясында қалың қаражат тұрмысына тікелей әсер ететін келісімдер көп болады деген сенім бар. Бекзат Аманов, Марат Диханбаев, Дулат Интебеков, Сингапурдан.